Лақтырайын. Таң атыпты ма? Ой, ё-моё, әлі түн екен ғой. Жарайды, бізде жарайды, қазір сандықтан керекті заттарымды алып алайын. Так, маған кішкене 5 алма. Және де қажет болады мынандай садақ қажет болады. Кеттім. Аюкаға барайын. Аюкаға не алайын? Мен ештеңе алмай ақ қояйын. Тұрып жатқан жоқ, мынаны ала салайын, мына бір. Аюкаға барайын. Менде броня бар ма екен? Бар екен. Тук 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 тук. Кіре бер. Есік ашық па? Ашық екен. Қайдасың? Туалеттемін, пока что көрмей тұр. Жарайды. Сен күтіп тұра тұрайын. Ай, болды, кіре бер. Мен ваннаның ішіндемін. Жарайды. Уй. Қазір тоқтат, саған жақсылап түсіндірейін. Ойбай, Маған бір кешір. жаңалық келді. Қазір саған жақсылап түсіндірейін. Тоқта, мен де не алып алайын. Барлықтарыңызға, подписчиктер, сіздерге де түсіндірейін. Тоқта, бері кел. Асылай. Ай, Айока. Ау. Бері кел. Тоқта. Мен бронямды киіп алайын. Бол. Хоп. Кидің ба? Кидім, қылышты алып алайын. Достар, кәп сендерге, яғни мен сендерге маңызды бір не айтсам, жаңалық. Короче, естіп алыңдар, Айока. Ау. Бүгін қазір түнде маған жаңалық келді. Бізге зомбилар көп келеді екен. Зомби? Иә, зомбилар. Зомбилар келеді деп жатыр ғой, что-то. Содан қорқаңдар деп жатыр. Аха. Короче, сондай. Қане, тоқташым. Жүр, көріп келейік. Иә, қазір көреміз. Кеттік. Паузаға қоя тұрайын. Так, не болды? Прям паук жүр. Короче, дайындалып алайық. Ей, маған да алма берші. Жарайды. Әкел. Тоқта, қазір өзім жеп алайын. Ай, енді үш Мына алма сенде саған. қанша алма? Үш. Мә. Мен үйден 5 алма алып шыққам. Кім жүр? Мә. Өзі жүрген сияқты ана жерде. А? Ешкім жүрген жоқ қой, что-то. А? Или өтірік алдап соқты ма екен бізге? Ана паук жүр. Кеттік, өлтіріп қояйық. Үй, жүр. А, зомби, зомби, көмектес. Қойсайшы. Қаштым. Қандай зомби? Ана, ана. Ойбай, анау жүр. Мен онымен Ана скелет бет жүр. шығамын. Ей, абайла скелеттен. Тұрсаң, так, скелет ол. Крипер, крипер, крипер. Қаштық, қаштық, қаштық. Қане? Крипер, Қияр ма? Крипер. Крипер нубтың несімен қияр. Жатсаң. А? Паук. Өрмекші. Скелетің қайда? Ана. Ана, ана. Ей, біздің ауылға шабуыл жасап бара жатыр. Ай. Мен оны жылдам жоюым керек. Ай. Эндермен жүр. Эндермен жүр? Иә, Ведьма- олардың айтқаны рас екен. Ойбай, ай. Ай, крипер. Эндерменді Ай, мен крипер. көзін жоямын. Эндермен. Ай. Ай. О, криперді өлтірді. Yes! Эндерменді мен өлтіріп тастадым. Молодец. Бірақ жаңалықтың келгені дұрыс болды. Өте Аха. қауіпті бұл жер. Ах, достар. Мә, менің қасымда Ас! паук пен крипер жүр. Крипер берген. Жоқ, жарылма. Е, жарылма, жарылма. Үйдің жанында жарылма. Айби. Ойбай. Айби. Мені кім ұрып жатыр? Мә, менің артымда тура зомби тұр ғой. Ах, жоқ. Мені біреу ұрып қалды ғой. Ай, скелет. Ай, молодец. Не болып жатыр? Мә, мен алма жедім. Скелетті, скелетше айқасайын. Қайсы скелет? А. Мен крипермін. Таң атшы, өтінемін, таң. Не болды? Мама, зомби, зомби, зомби. Ай, тез Кешір, саған тиіп кетті оғым. Айока, кешір. Зомби мені ұрып жатыр. Сен тиген жоқсың, зомби ұрып жатыр мені. Абайла, артыңда зомби. Тиіспе маған. Ей, Айока, тиіспе. Кеттік ма? Тамақ бар ма, Айока? Тамақ, жоқ тамақ. Менің қарным өте ашып тұр. Мә, алма берейін ба? Алма берші, бар ма? Аха, мә. Золотая яблоко. Берші, өтінем. Өтінем. Ох, рахмет, біреу өзі де маған жетеді. Еще менде не бар? Зомбінің еті бар. Гнилая плоть. Менде де бар. Вот. Болды. Қазір зомби. Ой, блин, зомби өлмейді. Жаңбыр басталды. Мә, мына ведьма тұр, қара. Ведьма. Ведьма емес. Ведьма болса маған. Кетті. Менің артымнан. Жүр, жүр. Әйтсе адасып қаласың. Қазір үйден алыстап кетті уже. Мына болды. Өлтіріп кетейік. Мына тауықты. Мен Тамақ тауықты ретінде аласың. Сен зомби. Сен маған қашқан. Анау зомби маған шықты. Ай. Анау зомби маған шықты. Қай зомби? Анау сен өлтір. Қойды да тамақ ретінде алады. Мен аттым. Так, сонымен паузаға қоя. Ох, достар, мен қатты қорқып кеттім жаңа, короче. Мә, жаман соғыстық қой, әйтеуір өлмедім, достар. Бірақ та өте қиын болды. Ау, сен даладасың ба? Аха, мен даладамын, мен кіремін. Ей, не керек па саған? Не керек па? Қазір тоқта, мен былай қойып алайын. Тоқта, новый қылыш керек па? Таза. Қандай? Қылыш алмаз. Неден жасалған? О, алмаз дей ма? Бере тұр. Мә, саған күшті ғой бұл. Мә, менде көп алмаз бар ғой. Үйде. Жүр, көрсетемін. Жүр. Тоқта, мен кішкене не жеп алайын, тамақ. Тамақ. Сен тамақ Жейсің ба? Тамақ бер. Мә, саған бір дәу тауықтың етін беремін. Ойбай. Мен бәрін жеп қоймайтын. Сен маған 4 тауықтың етін берді ғой. Бердің ғой. Төрт қойдым. Болды, жүр. Так, короче, сен үйге барайық, ә? Ой, Ойбай, есікті жауып депті. Мені қара. Есікті жаба салайыншы. Қане, мына сандықтың ішінде бар. Мә, саған, достар. Мына өте көп алмаздар ғой. Бұның бәрін қайдан алдың? Тауып алдың ба? Мә, саған өте көп. Байсың ғой. Не деді? Менде еще инвентарьда не бар ғой? Алмаз. Так, даланы бір тексеріп қайтайықшы. Ешкім жоқ сияқты. Ух ты. Ух ты. Қара, Айока. Мәссаған, бізде достар, ауылым зомбилардан тазарып қалған сияқты. Бірақ әлі бізде жаңалық келген жоқ. Жаңалық келгенде сіздерге айтатын боламын. Паузаға қоя тұрайын, достар. Паузаға қоя тұрамын. Ай. Ұйықтап тұрдым. Біз вертолетпен келіп айтатын еді ғой. Айока. Ал үйге кірейік. Иә. Әлі жаңалық келген жоқ бізге. Әлі жаңалық келген жоқ бізде, достар. Абзал, қаяқтасың? Абзал, Айока, сіздер құтқарылдыңыздар. Сіздер өздеріңіздің үйлеріңізді өздеріңіз құтқардыңыздар. Құттықтаймыз. Мәссаған, достар, біздің ауылымыз құтқарылды және біз өзіміз құтқардық өзіміздің неміз, үйлеріміз, ауыл емес, енді ауыл деп болған, енді шатасып кете беремін. Короче, достар, үстеміз. Кеттім. Короче, достар, біз осымен видеомыздың аяғына да жеттік. Біз өзіміздің ауыл, ай, үйімізді құтқарып, зомбилардан тазарттық. Сол жаңалық келді, жаңа естідіңіздер, достар, сіздер. Және де сау болыңыздар, достар. Видеоны ұнаса, лайк басып, Сау комментарий жазып, болыңыз. каналға жазылып кетіңіздер, екеуміздің де каналымызға, иә, Юка? Аха. Және де сау болыңыздар. Сау.